Yarınızga salam aleyküm. Buna Kıtay'da Kıtay'da Kazaklar terroristik diye barmadı, Vahabizm'de katnaspadı, Selafizm'de katısı yok degender aytarım bar. 2016 yılı 6-8 Mülçer men sol kezde Karamay kalasında bolduk Kıtay'dan sol kezde. Nurlan bedi bastığı Nurlan ötürüp aytpasam sonday aktın jürgen bir jigit sol bastap bir top adamdardı uagız aytıp jaña çakırıp keşke qaray süp jür eken soğan bardık uagızın istedik uagızın keremet jaqsı minezleri de keremet sonday jaqsı ançayın islamdagıday süp uagızın aytıp jürdü olar bir aydan keyin тағы бір жиналыс өткізді, сол кезде ақша жиятын болды, 500 юаньнан да, визаға анаған-мынаған деп ақша жиятын болды. Сонымен мен айттым, менде ықтияр хат та бар, паспорт та бар, визаның керегі жоқ. Дедім да, мен бергем жоқ ақшаны. Қалғандары берді ма, бермеді ма, білмеймін. Сөйтіп ақша жиды, ақша жиып, Қазақстан арқылы, болмаса Қырғызстан арқылы. Неге Сирияға, сол кезде Сурия деп айтады Қытайда, сол Сурияға барып мұсылмандарға көмектесеміз. Бұл біздің мұсылмандардың міндеті деп солай уағыздай бастады. Сонымен мен бөлініп кетіп қалдым, өйткені мен Қазақстанға 2010-нан бастап келіп жүргеннен кейін қандай ағым, қандай екенін біраз біліп жүрген адам болғаннан кейін бұлардың қате кетіп жатқанын көрдім де қосылмай кеттім бұларға. Қытайда ондай болмады деген өтірік сөз. Болды. Вахабизмде, сәләфизмде болды. Терроризм, жаңа террористік немнеге Сурияға барып, Либияға барып, жаңа қару ұстап көмектесеміз деген әңгімеде болған ол. Болмады дегендер менен сұрасын, мен нақ қатынасқам, көргем сол топтарының уағызын естігем, артынан бөлініп кеткем, қосылмай кеткем, өйткені мен ол жерде түк білмейтін болып кіріп отырған адам емеспін. Қазақстанға келіп 10 облысты аралап әбден қайысқандай бәрін көріп болған болатын, сондықтан мен олардың қате көзқарастарына қосылмай кетіп қалған. Енді атажұрт туралы айтатын болсақ, атажұрт ұйымының саяхаттағы кезінде, одан ана көк базар жақтағы кездерінде андай сұмдықтар болды. Мысалы, бір рет бардық арызданады, жаңа шетелден тілші келеді деген соң. Бірінші рет бардық, барып едік, бір екі әйел жиналып отырғанда қайсы бір ауданның конференциясы болды сол кезде. Жиналып отырғанда екі әйел жүгіріп шықты дағы мына жақтан. Ойбай, бәлен туысымыз шықты, Серіжан, саған рахмет, осындай-осындай арызданып едік, шықты деп жүгіріп шықты да екеуі. Содан кейін аттарын айтты туыстарын, мынау-мынау деген деп. Содан кейін ой жарайды деп бәріміз енді разы болып шыққаны жақсы болыпты деп сөйттік. Содан кейін бір күннен кейін мен тағы бардым, арызданып жүрмін ғой ол кезде. Күннен кейін ба бардым, тағы барсам, тағы бір ауданның жиналысы болды ол кезде. Басқа бір ана екі қатын тағы жүгіріп шығады, ой бәлен туысымыз шықты, бүгін шықты деп бір екі күннің алдында шыққанын айтып, сол уақытын бүгін деп айтып, сол шыққан туысының атын сол кездегі айтқанын тағы айтып сөйтіп шықты. Сосын не, бұлар енді алдында шыққанын айтып жүр ма, жоқ басқа бір туыстар бар шығар, тағы да қамалған туыстар бар шығар деп ойладық. Е деп қойдым, үшінші рет барамын, тағы екеуі жүгіріп шығады, қайдан келетінін білмеймін, әйтеуір жүгіріп кіріп келеді. Бәлен туысымыз шықты, бүгін шықты деп, үш төрт тіпті бір аптаның алдындағы шыққан туысым бүгін шықты деп тағы да жарнамалап шығады. Күмәнданасың, үш рет болғаннан кейін қандай нәрсе. Күмәндандық, енді өтірік десеңіздер
Саван ауданынан келген сол кезде Жакыпбек деген киши бар болатын сол жерде. Ол киши деди, сол арыздан жүр ма билмейм жүргөн сол кезде. Сол киши билет энди сырт адамдардан. Ал эми жа ата журттун ичинде адамдардын баары билет энди аны. Сол кездеги ана спектакльдерди коюлуп жаткан. Сондай бир сумдук болду. Энди аны койш энди. Казактар үчүн жасап жатыр го үйдү сүйтүп. Онун үстүнө немиз бар арыздана берейик деп сүйттүк. Биз энди ал кезде арандалмай турган кезибиз. Арандалганча онун баарын зерттегенибиз жок. Артынан жанагы Жаркынбек Отан деген чынды болуп чыкты го бир өтүрктүн. Алдында бир күн мурун гана сап сау мисалы кездесип эңгимелешкен адам болотун. Бир күндөн кийин чынды болуп чыкты өтүрктөн өтүрк. Онун өзү бир спектакль болду. Энди ал Советте азыркы дейин жынды болуп жүргөн жок шыгар. Жынды болуп калган адам болсо Советте жынды болуп калат, болмосо жазылат го, сабылат го мисалы. Одан кийин дагы бир эңгеме болду. Кайрат Байтулла деген кисиде билет эгер бар болсо. Сол кезде бар болатын. Ийгинен кагып айрым алып кеткен сол кисилер. Чыгыш Казакстандан бир казак келет ашууланып. Сендер бир уйгурду апарып менин әке шешеме арызданып камалмаган әке шешеме арыздансыңдар. Ол камалмаган адам болатын. Көктөгай ауданында дедим ба? Сол жерде Дүрө қаласы дедим ба? Шакүрто қаласы дедим ба? Бир қалашықта деп айтып. Сол жақта тұратын еді. Сендер бір ұйғырды арызданғызып менің әке шешеме бала қып соның кеселінен әке шешеме Қытайда қыспақ келіп маған звондап жатыр. Бұларың не деп ашуланып келді ана қазақ. Ол қазақтың атын ұмытып қаптым. Сол мен жаңа иықтан қағып сергі жамбар бәрі айрым бөлмеге алып кіріп кетті. Алып кіріп кетті дағы. Сол мен кеңірдектетіп, кеңірдектетіп, баузын тығындап қоя берді. Сонын артынан іле шала шықтым да қазақтан сұрадым. Не жағдай болды деп. Сөйтем осындай осындай арыздандырыпты мені бір ұйғырына. Кешірім сұрап, сол ақымды төлеп жаңағы. Біраз айыппұлдарын төлеп жолға салды. Одан кейін арызданбайтын болды. Оны тоқтататын болды, YouTube-тан өшіретін болды дедім ба бірдеме. Сөйтіп қазақ разы болып кетіп қалды. Бұл мен көрген тағы бір сұмдық. Сұм осындай сұмдықтарды көрдік. Артынан бізге де арандату шығы тиді. Содан кейін зерттей бастадық қой бұны. Осындай сұмдықтардан, осындай арандатулардан кейін, арандалғаннан кейін, жаңағы мен елмен бірге адасып жүргенімді байқап, жаңағы бұлардың артын қазып, бұлардың қулық сұмдығын, пәле қаласын зерттей бастадым. Зерттедім. Бұратала облысы, Жың ауданы, Тақия қалашығынан шыққан адам екенін бұны білгеннен кейін, сол жердегі адамдармен WeChat арқылы сөйлесіп, сол жерге мен ақшасын төлеп отырып, дос жарандарымды, туыстарымды жіберіп анықтатып, бүгінгі дейін әлі анықтатып бола қойғам жоқ толық, бірақ анықтатып жатырмын бұл серікжан кім екенін. Енді былай жалпы жақтан енді анықталып қалды, бірақ кейбір сұмдықтар әлі шешіледі алдыда. Сондай уақыттарда олар маған WeChat-пен жібереді, соны мен халықтың алдына жарайлайтын болам. Жарайлап мүмкін болса сотқа да беремін. Біз арызданып жүрміз деп жүріппіз, арызданып жүріппіз. Ол арыздану емес, тілшілерге сұхбат беріп Қытайды баяғы әлемге өсектеу екен. Ешқандай құзырлы жаңағы мекемеге біздің арыз бармаған екен. Ол құрдан құр сол баяғы тілшілерге сұхбат беріп шуылдатып жүрген нәрсе екен. Сөйтіп жүрсек, бір күні Қытай звондайды. Қытайда туыстар хабарласады. Мен өз байланысымды бүгінге дейін үзгем жоқ. WeChat-тағы байланысымды. Сонда Қытайдағы туыстар айтып, ой сен тыныш жүрмей, неге Қытайды өсек таратып дәлелсіз әңгіме айтып сен мына ұсталған адамның атынан. Оның жақта бәлен мешіттің ақшасын үйткен бүйткен деген сияқты жаладары бар, оны сен дәлелдей алмайсың. Бала оқытты заңсыз деген жері тағы бар.
өмірін сен дәлелдей алмайсың, неге оған килігіп жүрсің, шамаң келмейтін нәрсеге. Бізге пәле болып жатыр, Қазақстанға шыққалы отырған адам едік, паспортымызды Қытай тартып алды, өзімізді қамап тастай жаздады. Сол жердегі жаңағы Қытайдың билігінде отырған бір туыс туғандарға айтып жүріп, ауыл ауданның билігінде отырғандағы туыс туғандарға айтып жүріп, әйтеуір аман қалдық, енді тыныш жүр сен деп маған айтты үйдегілер. Одан саған хабарласады мына қытайлар өздері, сенің номеріңді бердік деді. Жарайды дедім, артынан сол өзіміз тұрған ауданның Куңанжи дейді, бас полициясының қоғам қауіпсіздік мекемесінің бастығы звон бастығын деп бір Жаң деген қытай звондады. Звондап айтты, ей деді, сен арызданып жүрмін дедің, дейсің тілшілерге сұхбат беріп, дәлелсіз қаралап сен Қытайды, Қытайдың заңына килігіп жүрсің. Сен екен басқа мемлекет Қытайдың ішкісіне килігіп алмайды деді, сен неге килігіп жүрсің? Егер де туысыңды нақ не дейтін болсаң, нақақ кетті дейтін болсаң, келіп соттас Қытайға келіп. Болмаса сен өзіңнің тұрған мемлекетіңнің құзырлы органдарына арыздан. Болмаса Женеваға барасың ба, хат жазасың ба, солай арыздан деді, дәлел сыпатыңды толықтап ап деді. Сен барып тілшілерге өсек таратып жүрсің, оны мына ұйғырлардың тарататын өсек тарататын жаңағы несінен көрдік деді, сайттарынан. Сен апарып араб тілінде, басқа тілде, жаңағы ағылшын тілінде арызданып жүрмін деп тілшілерге сұхбат беріпсің, ол арыз емес сенікі, өсек тарату деді. Сенің нүпісің өшпеген Қытайдан, тіркеуіңнен шықпағасың, соны біз шығармаймыз. Сен әлі де жартылай Қытайдың азаматысың. Біздің рұқсатымызсыз Қазақстанның азаматтығына балғаныңа сен өйтіп нағылма деді. Егер сені біздің ішкісі араласып жатыр деп айтатын болса, халықараға сенің өзің жауапқа тартыласың. Сен ол жақта жатып ап, сен жақта туысың не болып ұсталғанын білмейсің, хабарың жоқ деді. Неге бір сөйтіп арызданып жүрмін деп Қытайдың өсек таратып Қытай туралы басыңа пәз деп жүрсің деді. Бұдан кейін нағылма арыз, әгі үйтіп өсек таратпа, дәлелсіз тарататын болсаң мына жақтағы туыстарыңның жаңағы жағдайы қиын болады деді. Содан кейін бір екі күннен кейін жеңгеме WeChat-та хабарластым. Сол кісі айтты, сенің жаман кеселің тиді деді, шыққалы тұрған адамды лагерден ары қарай түрмеге 20 жылға соттаттырып жердің, 15 жылға деді ма, соттаттырып жердің, енді бізбен сөйлеспе деп олар өшіріп тастады WeChat-тан. Сөйтіп арандалып қалдық, мына жаққа Қытай консулына барам, елдің бәрін жаңағы тіркеуін шығарып өшіреді, нүпісін паспортын қидырады, мен барам үш рет барам, қимайды. Сен қызыл жаңағы черный списокте тұрсың, қызыл сызықта тұрсың біздің Қытайға қарсы элемент ретінде. Сені өшірмейміз, егер өшіретін болсаң Қытайға барып өшір өзің деді. Ал Қытайға бару деген баяғы Қытайдың торына түсуімен ұқсас нәрсе ғой енді. Сонымен күні бүгінге дейін туыстарым келе алмай сол жақта арандалып жатыр. Елдің бәрінде паспорт бар, сол туыстарымның паспорты қолымда емес. Басқа елдің бәрінің қолында паспорты бар. 2019 жылдары қаншама басқа туыстар келді, қатысы жоқ туыстар. Бірақ тура менің сол тіке туыстарым ғана келе алмай жатыр. Соның бәрі осы Серікжанның арандатуы емегенде немене. Айтпақсана, Қытай айтты маған, сен арызданып жүрмін дейсің, сені біздің бізге ақшаға мына адам Қытайға қарсы деп әуелі сендерді сатып жүр, мықты болсаң соны тауып ал деді. Соныңды сен арызға, соныңды арыздан деді. Сендерді сатып жүрген адамды сен тауып соны соттатып ал бірінші деді. Серік бұл жерде бар ғой, ол Қытайдың қазағын қалайда ол Қытай алып кетуге тырысады. Ол нағып келетіндерге күш жұмсамайды, алып кетуге ол қалайда бір жол табады. Ол мұнда тұрған әңгіме ғой. Оған кетуге қазақ құштар екенін де біледі, келуге құштар екенін де біледі. Біздің оралмандардың өзі жүгіріп, бері бір жүгіріп бүгінгі Қытайдың
пайдаланып қамап отырған осы қазақтың бір ауызлығы емес қазаққа деген махаббатының жоқтығынан пайдаланып отыр. Оны қазақ өзіміз шығардық. Ар жақта қазақтың қамалып жатуына да осы қандастар өздері кінәлі болып тұр. Егер бір ауыздан Қазақстанға келіп несіне қамалып жатады, өз атамекеннің жеріне келіп қамалып Қытайға қайтамыз дегенде ол жерде ойласаң ашуың келеді кейде. Болмайтын шаруа ғой бұл. Енді ашты болса да айтайын. Біздің қазақты өзі тегінен бет жоқ қой, сол бет жоқтығын қайтыс деп отыр, ол Қытайға тиімді. Кетем дегендерді бірақ келісімшарт жасап берді шол. Кемейтіндей қып, ол да жақсы болды деп ойлап отырмын. Тұрың ойлап көріңдерші, ұрпақтарыңнан қаншама жастар түрмеге түсті. Қайсы күнде Морейден 40 адам, ана Нәнсаннан пәленпай адам ұсталды Ауанчыңнан деп жатыр. Бәрі қазақ. Көріп тұрсыңдар, түрмеге түсіп жатырсыңдар. Бала шағаларың шырылдатып өзіріп жерде қалып жатыр. Ал кәрілерің жарайды, сол 5 теңге үшін Қытайға құл болуға болады. Ол жерде ұжданда намыстыңданша керегі жоқ. Ал жастарды ойласаңдаршы. Қазақстанға кел, одан ары қарай бұл жер ұнамаса, одан кейін басқа елге кет. Қазақтың өз ұрпағы үшін өздерің балта шауып отырсыңдар да. Енді сондай әңгіме бола ма? Звандасам мен ала алмадым. Сондай кетуге амырақ болсаңдар бұл жерде не бар? Бүтін қазақ елін шулатып. Алған Қытай консулхананың алдында талай жүр. Біз мен жерде ойбай қазақтың балаларын әкеп документ бітпей жатыр. Қазақтың азаматтығы бітпей жатыр. Көші-қон заңды өзгертесе өзгертіп, жертекпелеп, шашымызды жұлып біз жүрміз мұнда. Бір қазаққа жұмыс жасап берейік деп. Өз іштеріңнен іріп жатқан дүниеде, осы мен көп жағдайда осы қандастардың шаруасының арасында жүрмін ғой. Біреуге Алтай азаматтығымды ала алмадым деді. Неде? Ұзынағашта. Соны Алтай емес, алты күнде азаматтығын, бастығына звонда жүріп азаматтығын алып ап, енді үш күннен кейін маған звондап тұр, әкесін сағынып жатыр, мен балаларымды алып сол жаққа барып келсем қайтеді, маған виза ашып берші деп. Екі сағат тоқтадым мен. Не сол қылық, өзі кішкене ойлансаңдаршы, мына елден жұрттан ұялу керек қой. Қалай да болмасын, ит болса да өзіңнің қазақ елің. Мына кең дүниеге негізі біздің қандастарымызға лайық емес па деп ойлаймын мен. Әлгі оралман десе өзімізге тиеді ғой. Біз келгенде 20 жыл болды өз басым келгеніне. Не мына қылықтарың? Осындай әңгіме айтылу керек па өздерің ойлаңдаршы? Осының ішінде отырған ыңғай қандастар, оралмансыңдар. Енді келіп осындай әңгіме айтып, звондасам алмайды 10 мың ян деп. 10 мың янды осы жерде тірлік жасап қалған туыстарың Алла көрсетем десе бір күні көресіңдер. Алып келіп осы жерде жасасаңдар болмай ма? Әйтеуір бір болмағанда кең тыныстайтындай орын бар ғой. Ақтайға барып қайдың сол бір миллион беретін шығар, 2 миллион беретін шығар. Мәселе сенің ұрпағың жоқ қой, сен бүгін тоясың, қардың тояды, ертең бір сүгін өлетін шығарсың, сосын кейін қалған ұрпағыңа қалай о дүниеге барғанда жауап бересіңдер. Кішкене ойланатын уақыт келді ғой, бұрынғы заман емес, 30 жыл сендердіңдер ықтияр хатталы бар, сендер бер, сендер ойбай Қытай беріп жатыр. Берген еді Қытайдың көтіне кіріп кете жаздадыңдар. Біреуіңе пәленбай 10 мың 20 мыңнан айлық беріп еді, Қытайдың осы басынан кіріп аяғына шықтыңдар. Қытайдан жақсы дүние жоқ. Қытай 3 жыл қысып еді. Күндерің не болды? Кірерге тесік таппай Қазақстанға қашындар. Ал енді жаңа жылда Қытай бері қарай ешкімді өткізбей қойып Қытайды тасып еді. Сол жерден 40 мың ян, 50 мың янға келдіңдер. Ойлап көрсеңдерші. Енді 80-90 семьи ана жерден звондайтын жерден звондайды, біз кетуші едік деп. Кететін адам не бар елдің? Қалған ана жақта жатқан, келе алмай жатқан қазаққа тәсір қаншалық болатынын білесіңдер ма? Ертең айтады, паспортыңды неге аласың? Алмай ақ қой, Қазақстанда күн көре алмай келгелі жатыр адамдар дейді. Бір адам қайтып барды, қалған қазақтың алдын тосады. Әлі 3 миллион қазақты әкеле алмай жатырмыз. Келем деп шешініп, сол жерде бүтін мал мүлкін сатып, қалай паспортымды алсам, осы қашқандай құтыламын деп отырған қаншама семьяның алды тосылады. Жатыңдар ақыры не қылған, азаматтық ал, сосын кейін баратын болсаң бар. Сен бара қалғанда сол жердегі туысың құтқарыла ма? Біреуді қамап жатқан болса, сен барсаң екеуіңді қосып қалмайды. Қытай аянайын деп тұрған жоқ. Болды, бұрынғы 62 жылғы шегара қайта жабылады. Сонда не? Қалған қазақтың бағына сор болып жабысатын осы 90 семья. Кішкене адамда деген намыс болу керек, ұждан болу керек. Мына месейлер не деп айтады? Ал тең жарымы жүр, біздің байымызды қанып тұсады, бауырымызды қанып тұсады, соттап тұсады, Қытай ит екен деп. Қытай ит емес екен, Қытай адам екен қайта. Тақ осы қазақтың пейіліне берген Қытай адам екен дедім мен. Не мына қылық, екі елдің арасына іріткі салып жүрген қазақ сандалып.
Әйке бір күн азаматтық аласыңдар, бұл жерге келгеннен азаматтығың дал, біреу саған берем деген жоқ, ешкімнің жетекесі осы жерде тұрған жоқ. Сол жерде қаласың ба, қал. Келесің ба, кел. Бол дедің бәрін сабырсытпай. Не керек осындай сөзді? Мен пәленбайға звондасам, ол алмай жатыр, кетуші. Самолеттен емес, жаяу кету керек қой. Аптыз отырып келген болсаң, енді Қытайды аңсап, Қытайға шөлдеп, сол жерде жетекесі қалған болса, сол жерге жаяу кету керек. Ұрпақты құртып тұрған қазір бүтін елдің қазағында ешқандай біз сияқты жыржалаң жоқ. Тек Қытайдың қазағы бүтін әлемді шулатып тұрған. Өздеріңіз бұлай ойланып көріңіздерші, адам ашуы келе ме, келмей ме? Кеше ғана бір қазақтың паспортын бермеді деп қырылысып өліп қала жаздадық. Солардың өзі айтады, сендердің Қытайдың қазақтарының опасыздығын апайсыз білмейсіз ғой деп. Бұлай ойлап көрсең, расында опасыз. Осы келгендердің балаларына, кеше сол жақта жатқан балалардың документін қалай бітіреміз деп, аршетіміз арша, борбайетіміз борша болып жүгіріп жүрсек, соның арасынан сопаң етіп адамның нервісін қозғап шығыпсыңдар. Біз кетуші едік деп. Кететін адам неге келдің бұл жерге? Ал енді сен әзір бір қазақ барып көр сол жерге. Ертең бүтін үш облыстың паспортын бермейді. Қазақтар көрдің ба, карантин ба, бір жыл жатып еді, күн көре алмай, Қытайды әкем деп қайтып келді, мынау менің балаларым деп ертең қалғасына, қалғанына сөйтіп үгіт жүргізеді. Сонда қанша адамның тағдырымен ойнап тұрсыңдар, ойландыршы. Айтыңдар бір-біріңе. Тағы өліп кететін болса да қайтуға болмайды бұл кезде. Қалған қазақтар келіп алсын, сосын кейін қайтатын 98 мың сол барда Қытайдың ішіне барып отыр. Ол ол жерде сен туысыңды сағынып бара жатқан жоқсың, балаңды сағынып бара жатқан жоқсың, Қытайдың ана берген ақшасын сағынып барасыңдар. 30 жыл қажыладыңдар ғой ақшаны. Болды емес пе бір бақ адамда кішкене? Мен неге ашуым келмейді? Менің бәленбай 9 бауырым сол жерде жатыр. Тақ сендердің кесірлеріңнен жатыр, ары бері сандалып жүрген. Әзір бірдеңе десе айтады екен, қалған қазақтар келгелі жатыр. Сен бауырың не бар ол жерде, бауырың болса не бопты деп. Көрдің ба? Бәрімізге зияны тиіп тұрған ортада сандалып жүрген осылды. Қалың тобырлар. Қалай ашуын келмейді? Бүтін қазақтың тағдырын ойыншық айландырып жасындар. Самолеттен кетіп нең бар, жаяу кетіндер болды. Кететіндерің осы топқа жазындаршы, біз кеткелі жатырмыз деп. Соларды бірақ осы жақта туысымен қосып, біз списігін сызып тастау керек. Біз мына жақта ойбай қазақтың азаматтығы бітпей қалды, қазақ келіп ана жағдайын жасамадың, мына жағдайын жасамадыңдар деп билікпен алысып бұтшытпы бөліп жатырмыз. Біздің оралмандар өзі опасыздау екенін мен осы кейінгі уақытта жақсы білдім. Келіп алдың ал енді. Келе алмай жатырмыз деп ол жақта қамалып жатырмыз деп ол жақты келіп мына жаққа арызданып жатырмыз, иә. Арызданып енді келіп алған 80-90 семья біз кетуіміз керек. Біз Қазақстанда қамалып жатыр. Сондай әңгіме бола ма өзің ойлап тұрсаң? Қазақтық мұралыңа да, қазақилығыңа да ертең айтады. Барып еді 4 ай карантин болып еді. Шыдамай қайтып келді қазақтар. Солай үгіт жүргізеді. Ойланбайды біздің қазақ. Келдің ба? Ол жақта кімің қалса да ол жақта қалу керек. Не болса да басқа түскен баспақшыл деген. Ал үйтетінің бар орыбыңдап, ек көшенің арасында жүрген қазақ құсап, ақтияр хат жасап бар, бір жүрдің бер, бір жүрдің ойбай Қытай бізге пенсия беріп жатыр. Ал енді түрмеге қамап, бүтін үрім бұтағыңды қырып жатыр. Айтып жүрген және өздері, арызданып жатқан және өздері, бара алмай жатқан және өздері, қайтамыз деп жатқан және өздері. Бұлай ойлап қарашы, сері көз, сен өз қоғамда жүрген жігітсің ғой мысалы. Айтса айтты дейді, айтқаның ауыз жаман, жылағаның көз жаман дейді. Біздің де қалды пәленбай бауырымыз. Ол тағдыр саған көрсетпеймін десе, жаныңда тұрса да көрмейсің. Бірақ осы кетемде бұтқан қазақтарда намыс жоқ екен, мен соны білдім. Қазақсың ба, келдің Қазақстанға. Осы жерге тұрып қал, балаң тұр ғой ол жерде, жетекең қалса да немесіне қайту керек. Біз арыз жазып кеткелі, кеткенде немене Қытай апарып түрмеге тығып, шетінен атады. Енді қазақтың сұрауы жоқ бұдан кейін. Кім көк білесің ал? Қалқаран шулатып онда жатырсың. Бұл жерге кеп шулатып онда жатырсың. Енді қайта барып, сол жерде барып, ұялмай қызармай Қазақстанды жамандайды сол қазақтар. Мен талайын естіп жүрім. Кейде бұлай қарап тұрсаң ашуым келеді. Ал бұл жерге жанталасып паспортын алып ап, 10 мың, 20 мың еуромен бұл жерге кеп алады да 5 күн тұрып ықтияр хат жасатып ап, қайта кетеді. Бұдан кейін ал ықтияр хатты енді алып тастады, жақсы болды. Келесің ба, кел, келмейсің ба, кет. Енді қазақтың бұрынғы 40 жылда қырғын енді басталады. Болды енді шекараның бұдан кейін вообще осы майдан кейін шекара ашылмайды да. Қазақ деген әріп бұдан кейін жоқ, бұдан кейін Қытайда. Соны біраз түсіну керек қой. Осы 2017-тен бүгінге дейінгі жағдай қазақтың тағдырын көріп отырсыңдар.
Немнесін арызданады деймін осы жаққа келген қазақтар. Өзің істеген дүниеге өзің жауап беруің керек. Енді қарасам, ана жерде біреу звондап атады, қашан кетеміз? Кететінің бар, нең бар бұл жерде? Елдің барының тыныштығын бұзып. Қазір осы Қытайдан келген қазақтарға біз қара беттік болдық елдің алдында. Ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай, ахуалыңыз жақсы ма? Сіздік және енді қазіргі жағдайын біліп отырмыз оның. Әлі Пуши Шудың үйінде жатыр. Ана Гонконгтың Айфле деген газетіне бұл сұхбат беріпті ғой, бір ұйғырмен қатарласып, сонда бір талай нәрсесі ашылып қапты бұның. Ол қалай ашылып қалады? Ол жерде біз тәуелсіздікті талап етпейміз, Шығыс Қазақияны бөліп алуды талап етпейміз. Біздің талабымыз лагердегілерді босатса, түрмелердегілерді босатса болды, біз тоқтаймыз. Біз ұйғырлармен ешқандай қатысымыз жоқ, олар секілді деп. Осы бір-екі сөзіне нақ оның Қытай жобасы екенін ұйғырлар шетінен білді. Мына ұйғырлардың ана көзі ашықтар, бұның зиялылары. Бұлар 30 жылдан бері күресіп келе жатыр ғой. Біз секілді емес. Біздің қазақ саяси ойындарды осы 1-2 жыл болды, енден түсініп келе жатыр. Бұрынғы бірде бір ойынды түсінбейтін. Өзіңіз білесіз, біздегі саяси жағдайды, біздің қазақтың саяси санасын, саяси сауатын. Саяси саналы, саяси сауатты мына ойын ойнай алатын идеологтардың бәрі осы Нұр Отанның құрамында және биліктің қолында. Біздің биліктің қолында. Бізде қазір оппозицияда мейлі жан болатын болсын. Енді жан болаттың қаншалықты оппозиция екенін білмеймін. Жасаралың болсын. Мейлі қосанабың болсын, тіпті өзін оппозиция санап жүргендердің ішінде бірде бір саяси ойыншы, бірде бір идеолог жоқ. Осыларға идея тастай алатын, өзінің идеясын на бас жұлғыта алатын. Сонан соң кейін ғой, қайдағы бір оттағандардың көтінен еріп жүрген. Олар ешқандай бір идея тастай алмайды оппозицияға. Міне мен деп, ей осынымыз жөн екен дейтіндей бірде бір идея тастай алмайды. Идеологтардың бәрі Нұр Отанның құрамында биліктің қол астында. Билік қалай ойнатқысы келеді, оппозицияның өзін қолында ойнатады. Бейне бір оларды маймыл секілді. Қытайлар бір көшеге маймыл алып шығып ойнатушы еді ғой. Бананды қалай аршиды, анау мынау соншалық дәрежеде ғана үйретеді. Сонымен біздің осы билікке ден есеміз кетіп жүргені сол. Мына Сідікжанды мына ұйғырлың ойыншылары, идеологтары, әсіресе мына ұйғырдың автономия құқығын қорғаушылар мына. Солар сезіп қойған екен бұл. Қытайдың жоспары екені, Қытайдың жобасы екені сезіп. Сонымен енді артқы жағында мен бір сағат 50 қанша минуттық сұхбатын жібердім ғой бір ұйғырмен болған. Бұны ұйғырлар өз каналдарында, ана өз газеттерінде ешқандай шығарған жоқ бұл сұхбатты. Не үшін шығармады? Бұны сезді, бұның қандай адам екенін білді, соның кейін шығармады. Серікжан оны 20 күндей тосты. Әй, шығарып қалатын шығар, шығарып қалатын шығар. Сонымен шыдамай кетіп, ана Пинго Робауға шыққан сұхбатынан кейін де шығармай қойғаннан кейін өзі асығыстықпен шығарып өз каналына салып қойыпты. Бұнда да сол Серікжанның айтатын бір темасы, біз ешқандай ол тәуелсіздік тілемейміз Қытайдан, ешқандай. Тек қана
Bizdin kök sütünümüz lagerlerdin çabuğulu adamdı kokuğumuz korgalsa boldu biz Kıtay'dın kuramında jürü beremiz bizdin kazaklar. Degin de yıktı. Onun burunga aytatın sözü ana Uyghurstan degen temanı götürüp çıkan kezde bu Kazakya degen temanı götürüp çıktı. Bunun bär Kıtay'dın jospar. Sen ana soyuldu götürüp çıksa sen mına çokpardı götürüp çıksın. Ол мынандай чоқпар көтеріп шықса, сен мынандай темірден күрзі көтеріп шығарасың деген секілді. Бұл тема ғой. Ұйғырлар бұны сезді. Ішінде анша мұнша Қытайдың жобалары, мәселен, Зумрат секілді. Зумрат болған Қытайдың жобасы. Оның өмір тарихының жазылғанын, қалай жазылғанын мен жібердім ғой ана көрпаларға. Ол сондай адам Қытайдың жобасы. Тағы да бірнеше Қытайдың жобалары ғана қуаттап отыр. Олар бір темадағы адамдар. Бірін-бірі біледі, бірін-бірі қуаттайды, бірін-бірі сүйейді. Ал енді Серікжан енді сезіліп қалды. Қытайдың жобасы екен ұйғырларға білініп қалды. Бұл енді қазақтың арасына іріткі салып, көші-қонды тоқтатып, мына оралмандарды әсіресе Қытайдан келген жек көрінішті қылу мақсатында бірталайда еңбектеніп көрді. Бірақ қанша еңбектенсе де әгі мынандай бір мақал бар еді ғой. Не деушет? Өзінен де мықтыларды көрген кезде бұл амал жоқ мойында қашпасқа амалы қалмай қалды. Мәселен, біз оларда одан әлдеқайда мықты шығып кеттік. Оның не бір ойындарын ашып тастадық. Оның не бір қитырқылықтарын бетіне басып тастадық. Халық әлемге жариялап тастадық. Соныменен ол өзім ғана мықтымын. Аңқау қазақ, жуас қазақ, боқты білмейтін қойдың көтінен ерген қазақ деп ойлап қалып отыр ғой. Қазақтың ішінде де не бір миы бар, не бір ойыншылардың, не бір идеологтардың, не бір жасырын саясаткерлердің бар екенін ол енді түсінді. Сонымен ешқандай бір мақсат іске аспағаннан кейін Америкаға барып, бұл Қытайдың екінші ойыны ұйғырлардың арасында іріткі салу, ұйғырлар мен қазақтардың арасында іріткі салуды басты. Енді бастап көріп еді ұйғырлардың идеологтары мен ұйғырлардың ішіндегі саясаткерлер. 30 жылдан бері күресіп келе жатқан, тіс қаққан күрескерлер бұның ойын бірден оға қойды. Бұның сезіліп қалғанын Айфле деген ана күнделік газет па? Бангкоктың. Ол коммунистік партияның шығаруындағы газет ол. Бұрын оның бастығы Ли Жашинбет деген Қытай болған. Ол демократ Қытай болатын. Демократ Қытай болса да, ол өзінше енді Қытайдың бәрі бір ғой. Бірақ оппозициялық бағыттағы Қытайға қарсы бағыттағы демократияны жақтайтын газет болатын. Ол Қытайдың бірталай бет-бейнесін өзінше ашқан. Бірақ ол алдыңғы жылғы Гонконгтағы ереуілден кейін Қытай заң шығарып Гонконгты өз шеңгелінде ұстай бастағанын кейін ол Ли Жайыңбет сол Қытай түрмеге кіріп кетті. Газет басқа біреуге сатылды. Сатылды дегенше басқа бір коммунистің қолына берілді дегеніміз оң болады. Бұныше коммунистің қолына көз бояушылықпен сатылды баяғы. Ол коммунистік партияның ақшасы бір Қытай алатта қолына ұстап тұратты. Коммунистік партиядан алып ана газеттің сатып алған бола салады. Сонымен әзір ол газет коммунистердің қолында. Бұған берген сұхбатында ана ұйғырдың зиялысы көп көрім сұхбат беріпті. Бізге керек тәуелсіздік. Біз ежелден Қытайдың құрамында болмаған, біз өзіміз тәуелсіз ел едік. Хандығымыз бар еді, анауымыз бар еді, мынауымыз бар еді деп ол өз дауын айтады ғой. Онысы тура. Ол ұйғыр Қытайдың жобасы емес, өйткені ал Серікжан мына жерде 90 градус өзгеріп, 360
Kırat söz görüp kaytadan bizge eştengenin kereği jok deyken biz ustamasaŋdar bostandık berip koysaŋdar şegereden ar berip ötüp kıdırıp arağımızdı şip toyumuzdı jasap jürsök koyumuzdı bağıp degen deyipti. Mine bul uyğurlar jağından sezilip kaldı. Endi bul Serijanın hiç kanday Kıtay'a kereği kalmay kaldı. Endi bunu kereği kalmaganın keyin Kıtay özü bir tarap kılmaydı. Bu özünün cansızların, özünün jobaların herkes kol salmaydı. O bilinip kalgan tağdırdı da Kıtay'dan kolu men emes. Mine jerde sözge köngül bölüngiz. Kıtay'dan kolu men emes. Baskalardan kolu men. Baskalardan aydap salu arkala. Nemese baska ulttardı. Kolu men közün kurtadı. Endi Serikjan'ın barar jer basar tavı kalmadı. Kayda barat ol. Endi Gongkong'a barama. Gongkong'a barsa tipti de bilinip kalgan bolat. Endi Kıtay bu bizdin adam emes degendey kılıp. Bunun bir neşe kılmasın aşkerlep tastau da mümkün. Nemese baska jol men. Nemese kılmasın jasırıp özünün Kıtay'dın jobası emes ekendigi jağınan birer lebez bildiruü mümkün. Nemese bul Evropa'ga barayın dese ö jürdü Önürkan Altın bar, Ömürkan. Sayragut Sawıtbay bar, Sayragut Sawıtbay. Özü endi tırnağın batırıp, endi sinip kele jatkan adam bunu sıyğıza almaydı. Sayragulun da bir opasız, mınauŋ da bir opasız, ek koşkardın basıp bir kazanğa sıymaydı. Ömürkan Altın bunu ölse de janına jılatpaydı. Bunu kanday adam ekenin bildi. Biz Ömürkan'a aşıp oturup aittık bu jağın. Ol tüsündü bildi. O da Ömürkan'da ömür körgen adam koy. Batıstın sayasatının bir püşbağın körgen adam. Ol da ölse jılatpaydı. Kazır endi bunu Kıtaylar da gereksiz kıladı. Uyğurlar da gereksiz kıldı. Bu endi Afrika'a varıp anı o tayfalardın arasına sınıp ketuden başka jolu jok. Butuna japırakты baylap sol jerde ana jabay tayfalar men betine küye jağıp aylanıp bilip özün sinirüden başka jolu jok bunun kaşatın. Endi Amerika'da jürse tübünde buğan Kıtay jağından kança aytkan men baskalardan kolu men. Bu jerde tüsünüp alıңыз. Kıtaylar öz kolumen jaylamaydı özlerinin jobalarını, özlerinin şpiondarını. Baskalardan kolumen. Kayrap salu arkalı közün joyu mümkün. Nurbağ sırbasın kalanga. C10 degen kandastarlılığın yüzeyi. Nanana B8 degen de bilmedim. Sırastıp jatırım. Sırastıp jatırım. Sırastıp jatırım. Мына жерде бюджетке дейін ғана бар екен, B8 жоқ, яғни B8 деген тұрақты түрде көшіп келуге рұқсат визасы шығар деп ойлап отырмын. Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш, осы топтағы ең жақсылар. Және жалбыр көсем Сыдықжан Беляшидің шыбықты ат қылып мініп көтен сабалаған жылтыр көтен жалаң бұт зомби жартыбас тобыр топалаңдары. Сыдықжан Бұлатта не хабар бар? Сыдықжан Бұлат, Сыдықжан Бұлат. Сыдықжан Бұлат Африкаға қашайын деп отырмай енді. Американы қойып. Сәлеметсіздер ме бауырлар? 7880. Сержан Б, Сержан Б деп Бұлат деген жазушы деген сөз ғой. Ол Сержанды Бұлатқа тең емесеңдер, Бұлаттың да қой пайдасы бар ғой. Сержанның пайда жоқ, ал Бұлаттың қой пайда бар. Сосын басқа теңеу жазып тағыңдар, пайдасы жоқ, бір сасық, бір шықсатты бірдеңкен тағыңдар, сөзің сөз шеберісіңдер ғой. Теңеулер жақсы жасайсың. Білет деген ол, вообще былай қарағанда білеттер пайдалы зат қой. Сосын білетқа тінемеңіздер ол кісіні. Ол білетқа тұрмайды ол Сержан. О, кеш жарық, сәлеметсіз ба? Ләззат апай. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай, Ләззат апай? Олар Сержан жүрген жерін сасытып, жидітіп, лаңдатып, арандатып жүрді ғой. Бүкіл Қазақстанды сасытты. Онда сасық қоңыз Сержан дейік. Қоңыз Сержан, сасық Сержан деп.
Sol jarasam ekan qalay. Siap. Көзіңіз аспаққа қарап. Ой. Осы көңіл көтеретін кес болсын жатты. Тек қана проблема деді. Осы Серікжанды бар ғой, Серікжан бия жылын ұмытатын кез келді. Былай қарағанда ол саяси аренада аты өшкен тұлға деп қояйық. Ол аты өшті, оның қажетіне оны бұрғады. Сіздер оны қаншалықты жаңғырта берсеңіздер, еске ала берсеңіздер, ол жаңғыра береді. Өшірмейсіңдер ма? Ол өшті, ол саяси, мына Қазақстанның болсын қай жерде өз деңгейін саяси аренаға шығарған адам, оның саяси аренада аты өшті. Енді аты өшіп қалған адам немеге қайдан өзін жаңғыртып, қайдан тірілде бересіңдер? Сержан Беш жалғыз өзіме соқ қазақтың маңлайына біткен алаяқ диверсант. Басқа алаяқтарды айтыңдар. Оны қаншалықты айта берсеңдер, ол соншалықты жаңғыра береді. Өшірмейсіздер ме? Аты өшсін болды. Өшіріп тастаңдар, сонымен аты өшеді оның. Ассалаумалейкум. Сергіжанның темасын қойыңдар, қойыңдар. Керек қалған жоқ ол сияқты қашқындар. Не қаласыңдар? Олар дұлтыс атқандар дейсіңдер, болды. Борсықты ұрған сайын семіреді дейді. Сыдықжанды айтқан сайын Сыдықжан семіреді. Сыдықжанды айтып отыру керек. Күнде айтып отыру керек. Күнде үш мезгіл таңертең әбетте кеште Сыдықжан біледі деп айқайлап күнде айтып отыру керек. Осы топта құлақтар отыр ғой оның деген. Біздің сөйлеген сөздеріміз 3 секундтың ішінде сол Сыдықжанға барады. Сыдықжан қазір естіп отыр осы менің сөйлеген сөздерімді. Сондықтан сөйтіп айтып отыру керек ол. Сыдықжан, Сыдықжан деп айтқан сайын ол естіп зығырданы қайнап булығып отырады, ашуға булығып. Әділбек Мұрақын. Киелі жерді қорғайық. Толғауда толғау, толғау бар. Алақындар толғаңдар, толғаңдар және сорлаңдар. Еліме келді елу мың шошқа бағатын жолдаулар. Бұл жолдауға өкінем, Ақсарайдан қолдау бар. Кемелұлы Тоқаев, кеудемді керген ойдан қар. Киелі жерді харамның боқсы дегінен қорғаңдар. Басқан шөбін атына жегізбеп еді арландар. Киесі кетсе даламның көрінде жылар олжандар. Дүние деген жалған боқ, әркімден қалған арман боп. 30 жыл елді басқарған Назарбайда талғам жоқ. Қасымұлына қарадық, қалқына барын арнар деп. Кабинетке кірген мен креслоны алған жоқ. Байлығын сатқан шетелге шекесі қызған байлар көп. Елу мың шошқа өсірсек, өшеді әрес жанған от. Шындық деп өлген дулатта мойында жұртым арман көп. Аттанып кетті ақырып, ізімді ұлдар шалғар деп. Қытайға ашып қақпаны, кәпірлер бүгін қаптады. Киелі бабам даласын доңыз аяғымен таптады. Қызыл қағазға сорлы қыз асықты арын сатқалы, тұмандап енді батпақшы арайла батқан ақтаңы. Елуден артық зауат кеп елімде жұмыс бастады, құбырмен тартты өзіне миллиондаған ақшаны. Кешірсін марқұм бабалар, жатырмыз шошқа баққалы. Тұлварларым қор болдау, атыра шапқан ақтанды. Ал, қ
Kazakım bilib al, oyum jırtık tilim dal, sayasata Kıtay'dan birin ölüp birin kal. Tüyü jılkı sıyırım, tağdanıp əlim kızıgar, kiyel koymen işkinin kadırın endi küm uğar, tört tülüktü şoşkağa. Ayır bastaudun sırı var, eldi satkan jawap ber. Jemkorlar men urular, tırtırlap endi türtöyün, al kazağım turundar, kiyeli jerdi korğauğa. Korğanbay tügül, korğanbay tügül, şığındar. Mana Adilbek Nurağın degen ona Sıdıkjan Bölüşi'nin jartbas tabınuşısı emes pe? Jartbas zombi ko bu da bir. Ölen şıkırat eken ko, ağın eken ko zi. Tağdırı beymelimdev sağımdangan, dausı katın qaqsap bajıldağan, kazak degen ak köngül halıq edik, döngende kazağım dep kabıldağan. Tarihi eşbir jerde jazılmağan, elden bezip şetelde damıldağan. Äkesine bir uz toprağau, Serik janday döngennin buyurmağan. Kıtay şıl dep karalap kazağımdı, jaqsılarga jaudırdın mazağındı. Su işken kudağına tükürgen son, kaşu men tartıp jürsün azabındı. Ayğay ağau, ay, ak sakaldın jabısıp sakalına, muhtarday tıl tigizdin batal ulğa. Uyğurdun joğun joqtap ulu jürgen, opasızdın bolmaydı otanı da. Tarihin sırak tolu şiirlangan, toburların top kurup tıyılmağan. Otanı joq opası satkındarga, kazaktın toprağı buyurmağan. Tığılıp Türkiyaga tabandapsın, jamandap jaqsılardı amaldapsın. Jaqiyada Jauzdan jaralgan it, kazağımdan aulaq ket karan batsın. Kazaktın köz jası bar jolunda mın, jinalgan mağayına zalımdarın. Serik jandı paygambar sanap jürgen, ton kayıp kalgan jok bau toğırların. Ay kay ahau, ay. Mine ulen degen osılay aytlat. Ulen osılay aytlı kürük. Ula jartbastar bolsa tyngdap otırgan osı ulendi ana Sıdıkjan köçemderine jibersin. Sosun YouTube'da kanallarına şarkı koysun. Mana sültemeni Sıdıkjan bilet Telegram'da kanalına salıp da astına pikir jazıñızdar dep buyruk berdi jartbastarına. Endi kirip karasam jartbastar mına bir molda jigitti İt çet alap jatır eken, it çet alap. Ha, osı Sıdıkjan Bölüşi'nin bir videosu var edi o. Sözünün arasında lekciyasın, ottamasın bastayın dep atkanda aytatta. Biz söylemey kalıp edik, Kıtay kuturup ketti dep. Bular söylemey kalsa Kıtay kuturup ketedi eken da. Bular abalap söyleyken sayın Kıtay basılıp жаңадай қорқып чымы болып қалады екен. Ай, осының сөзіне сеніп жүрген жартыбастар, сендерде ми жоқ қой. Адам болмайсыңдар, сендер адам болмайсыңдар. Бұл деген жаңа кішкентай баланы алдаған сияқты ғой. Кішкентай баланы кәмпит беріп жаңадай. Сен атаңнан тудың, атаңның аузынан түстің дегендей. Bugün bir tağı bir jaqşı jañalığım bar. Bugün bir Elubay degen jumıstasım beti beri qaradı onun da. Betin beri qarattım. Ol da jañağı
кешке жұмыстан кейін кроватта жатып алып шалқасынан. Өзді бел табақтай қарны бар, қарынды жігіт еді, қарны қабақтай. Солана қарны мен төсінің біріккен жеріне телефонды қойып, көлденеңнен мына Сыдықжан Беляшидің оттамаларын тыңдайды екен YouTube-тан. Ол жаңа Сыдықжан Беляшиді нағыз патриот, қазақтың батыры деп ойлап жүр екен. Мен соған жаңа дәлелдермен бәрін қойып беріп, дәлелдеп түсіндіріп айтып, бұл деген арандатушы алаяқ, нағыз ұлты дүнген оңбаған адам деп әбден түсіндіргеннен кейін барып түсінді. Ойбай, бұл деген оңбаған екен ғой. Мен кімді қолдап жүрмін қорсын? Енді бұны тыңдамаймын. Но нағыз оңбаған сатқын адам екен ғой деп теріс айналды Сыдықжан Беляшиді. Талғат, сен тура партизан сияқты болдың ғой. Разведкаға шыққан сайын бір жауды ұстап алып келесің әйтеуір дұшпанды. Оны бар ғой, біздің жарқын деген архивтан сұрау керек. Сонда бәрі сақтаулы, қаттаулы бәр нәрсе. Ой, Асия апай, мен осы уақытқа дейін бірнеше адамның көзін жеткізіп тастадым. Ойларынан, райларынан қайтарып, кейін қайтарып. Ола, Сыбияшқа табынбайтындай қылып жібердім. Көп адамды. Қаншама құрдастар, жұмыстастар, көршілер, ағайын туманың арасында адамдар кері қайтты. Көз жетті. Бұның қандай адам екенін Сыдықжанның. Бір көршім бір сол мен айтқанда шошып кетті. Ойбай, не алды дейді мынау? Оңбаған адам екен ғой мынау деген. Мынау оңбаған екен ғой деп. YouTube-тан тыңдайтынымыз осы еді. Енді кім тыңдаймыз дейді. Мен тыңдаңдар дедім, мен лекция қойым дедім. Ой, мына Қытай не деп жатыр? Кей жерін түсіндім, кей жерін түсінбедім ғой өзі. Сәлеметсіз бе, осындай қытайлардың бірдеңелерін әкеп салған екенсіз, ең жоқ дегенде түсіндіріп аударып берсеңізші, біз ұқпаймыз ғой оның тілін. Иә, Әсия ханым, мен басшаған ғана тыңдадым. Енді өте маңызды нәрсе емес. Қытайда жалақының өсуі туралы айтып отыр. 2021 жылы зейнетке шыққандардікі өспейді дейді. 2020-дан ары қарай зейнетке шыққандардың зейнетақылары өседі деп сондай әлеуметтік бірдеңелерін айтып жатыр ғой, айтып келе жатыр. Ар жағын тыңдағым жоқ менде. Жоқ, оның Қытайға айтумен қатысы жоқ, Қытайдың өзінің ішіндегі әлеуметтік мәселелерге байланысты. Пенсия 2021 жылғылардың пенсиясы өспейді екен, 2020-дан ары қарайғылардың пенсиясы өседі екен деп сондай бірдеңесін айтып жатқан басын тыңдадым да мен жұп тастағам өшіріп. Өздерінің ішкі әлеуметтік мәселесі. Біздерге, Қазақстанға қатысы жоқ осындай нәрселерді онда неге әкеп салып отырсыз? Әдейі салып отырсыз ба? Бұл құреке қалғалай жағдай жақсы ма? Бұны білмедім, бір топта бір жартыларды мазақ қылып жатқансыз ғой. Бұла ешқандай аударатын, төңкеретін, арандататын нәрсе жоқ. Сіздің топта отырған пенсионерлер көп. Сол пенсионерлер көрсін, олардың мүддесіне қатысты нәрсе. Мүмкін болса, сол жақты істеген жұмыстарымен хабарлассын, хабарсыз қалмасын. Ұқсатын нәрселері болса, толтыратын графалары болса, өткізетін құжаттары болса, хабардар тапсын дегенім ғой. Басқа ештеңе де жоқ бұда. Тек пенсионерлердің пенсиясының 5% өсіреді екен, сол туралы ғана айтыпты. Үшінші айдың бірінен бастап істеледі деген нәрсе ғой. Мен өзім пенсионермін, маған мекеме жіберіп беріпті. Үйшің арқылы жіберіпті, соның күйі мен енді
Bu topta da pensiyonerler köp koy, müdürsüne katısın nerse bolgosun. Jiberdim ben de. Ol başka eşkanday arandatu sipatı yok bunun. Başka mamandar köp koy, Kıtay tilin biletin. Audartıp körsöngüz bolat. Сәлеметсіз бе, енді түсінікті дегенмен де ақпарат салғаннан кейін не туралы айтып жатқанын түсіндіре кетсеңіз жақсы болар еді. Біздер мысалы жергіліктер түсінбейміз. Осы жерде қандастарымыз отырғаннан кейін біз мысалы орыс тілінде ақпараттарды салмаймыз. Өйткені білеміз о кісілер түсінбейтінін. Жарайды, айтқаныңыз дұрыс енді, бас аяғы осы болсын. Odağın neştenki de salmayın çağırım dedim. Salganım da olsa bir fiyat. Bu öz bugün çıktı bu. Keşke yakıncı verip de mağın son gün. Pensiyonlar görsün de öyle olan bu yol. Başka mazmunda bulma olsun. Oturganlar kop boy barla bu dedi. Son özlerden müdürsüne katısı dedi. Başka nersiler salmayımız. O sayesi nersiler, arandatı, zipatı nersiler, o sekül nersiler. Ондай ақпарат та жоқ. Жіберетін. Жақсы, рахмет ескерткеніңізге. Міндетіңіз ғой, енді сіз осында басқарып отырғаннан кейін. Бұл қандай нәрсе деп ойлап қалдыңыздар ғой, түсінуге болады. Сол пенсия туралы ғой, өсетін біліп қуанып қалсын деген оймен. Жіберген едім. Көп сөз бүкпі дедім, ойламадым. Рахмет. Саламатсыз ба, Ләззат апай. Қайырлы түн, достар. Мына жерде Бақтияр Тоқтаубай өте тамаша дұрыс айтып отыр мына жерде. Шынында да ең өкініштісі, мына біздің қазақ халқы бүгінгі таңда Қытайдың алдында тек қана экономикалық жағынан, әскери күш-қуат жағынан, басқа да құлықсыздық жағынан Ошым қана емес, құлығына найза бойламайтын осындай зымиян саясатының алдында да жібесе май қалды қазіргі уақытта, Қытайдың алдында. Мен Қытай бізді қалай қаласа солай қалып, қадымға қалпақпен ұрып алып атыр да мына жерде. Шынында да Бақтиярдың айтып отырғаны дұрыс бұл жерде. Мына ұйғырлар енді көп жылдан бері Қытайлармен айқасып келе жатыр ғой енді алысып. Сондықтан бұл ұйғырлар бізге қарағанда Қытайларды әлдеқайда жақсы біледі. Сондықтан мына Қытайлардың қандай жерде, қандай ход жүретінін бұлар біліп алған негізінде ұйғырларда. Бірақ өкінішке орай біздің қазақтар әлі оны меңгерген жоқ. Мені кәдімгі елім, жерім, ұлтым деп сөйлеген мынандай тірі сайтанды ұлт жанашыр екен деп ойлап қалып, әлі қаншама зомбилар бұның соңында жүр. Менің бір ішімнің күйетіні бұл жерде. Біздің қазақ халқы оңбай тоналды да мына бәлегеше. Мына Қытайдың жобасына оңбай тоналды енді. Және тоналып та жатыр. Алдағы уақытта қанша тоналатынын бір Құдай білсін. Вот. Одан кейін бұл Қытайдың мен бұған дейін де айтқам негізінде. Қытайдан келген бір жас баламен сөйлестім. Ол кәдімгі қызыл коммунист болған дейді Қазақстанға келген кезде. Мына Қазақстанның халқын мен жек көретінмін дейді қазақтарды дейді. Неге бұлар Қытайды жамандайды? Неге Қытайды жек көреді бұлар деп мен ұнатпайтынмын дейді. Орғым кеп тұратын кәдімгі дейді да. Қытайды біреу жамандаса төбелесуге дайын тұратынмын дейді. Арада бір 4-5 жыл өтіп кеткен соң барып мен уже осы жергілікті қазақтардың идеологиясына сіңісіп, мен де уже Қытайға деген суық көзім пайда болды. Суық көзбен қарайтын болдым дейді да Қытайға дейді. Ал енді менің Қытайдан келген кейбір достарым айтады. Сен дейді құрал какой-то бір кішкентай баланың осындай Қытайға деген берілген патриоттығын көріп отырсың дейді. Ал енді ана Қытайдың арнайы мектебінде кәдімгі әбден дайындап шығарған шпиондарын сен дейді оны зерттеп біле алмайсың дейді оған. Сенің миың жетпейді дейді оған дейді да. Себебі Қытайдың қулығына найза бойламайды. Сендердің оларға қарсы құлықтарының бәрі жібе самай қала бересіңдер олардың алдында. Олардың құлық сұмдығы әлдеқайда мықты біздің қазақтардан. Сондықтан сендерді шайнамай жұтып жатыр қазір Қытай дейді деп айтып еді сол кезде досым. Шынында да мына Серікжан сияқты мына арнайы дайындалған арнайы мектептен шыққан адам міне біздің қазақты кәдімгі қалпақпен ұрып алып жатыр да мына жерде.
айтсаң түсінбейді мысалға. Бұл Қытайдың негізінде мынандай ойындары өте жоскі негізінде. Қаншалықты олардың құлқысымдығы терең болатын болса, олардың зұлымдығы да сондай терең бұл жерде. Егер алда жалда, егер осы Серіжан Бияш құлқысымдығы ашылып қалып алдағы уақытта, сол Америкада ұсталып, тіпті ату жазасына бұйырылатын болса да, бұлардың ойыны сондай Қытайлардың. Правила игры деп айтылады ғой бұл жерде. Правила игры осындай оларда. Сен әу баста осыған келісіп ойнайсың. Егер сен осы жолда ұсталып өлетін болсаң да, сен кәдімгі Қытайға иман келтірген адамсың былайша айтқанда. Сен өлуге дайындап болуың керексің Қытай үшін, бар емес па? Міне олар солай дайындайды негізінде адамдарды. Вот, мына жерде Бақтиярдың айтып отқанының бәрі дұрыс негізінде. Негізі Бақтияр саясатты жақсы меңгерген. Шынында да өкінішке орай біздің елде мына Қытайдың идеологтарын біз әлі толық зерттеп біле алмай жатырмыз. Жебе салмай қалып жатырмыз олардың қасында. Негізі бұл Бақтияр Қытайдың саясатымен бірге біздің Қазақстанның да саясатын дұрыс терең меңгеріп алды негізінде. Кей жерлерде осы біз 20 жылдан бері күресіп жүрміз дейміз ғой өзімізше мысалы. Кей жерлерде бұның мына саяси деңгейі байқап қаламыз. Бізден де әрмен кәдімгі, бізден де тереңірек түсінеді көп нәрсені. Бұндай Бақтияр сияқты осы жерде мына Бақытбек Қалмақбай бар, басқа да мықты азаматтар бар Қытайдан келген. Бұл азаматтар менен осындай бір топта отырып пікірлесіп болып, осындай дос болып араласқаныма өз басым қуаныштымын негізінде достар. Көзімізді ашайық достар, мынау болмайды мынау. Егер біз көзімізді ашпасақ, ертең кеш болады. Кәдімгі Хакім Абайдың сөзіндегіндей ғой, бойы бұлған сөз жылмын деп келтіреді ғой осындай оңбағандарды негізінде. Тура сол мына кәдімгі бойы бұлған сөз жылмын кәдімгі. Біздің аңқау қазақ, тек қана аңқау қазақ емес, соның ішіндегі мынандай көкірегі өліп қазақтардың бәрі осының соңында кетіп қалып жатыр қазір енді. Амал жоқ енді. Қашан оянар екен бұл қазақ? Енді осындай сөздерінен кейін қалай жарты бас демейсің бұларды? Айтқымызақ келмейді ау жарты бас деп. Бірақ енді жарты бастықтары ғой енді мына сөзі үлкен еркектің айтып тұрған сөзі мынау. Сәлеміңіз бе деді қалыңыз қалай? Бұлар жарты бас деп айтпау керек. Жындылар деп айту керек. Жындылар десе болды бұларды. Бұларға жарты бас деген өте жоғары мәртебе болып тұр деген. Енді Сыдықжанның жындылар деп айту керек болды. Жындылар ғой жындылар бұлар. Білмеймін кім екенін айту. Бұлар 3 жылдан бері етіп басалып, апизыбыка салып, қаншамадан қаралап жалылады. Бұлар қаралап жалыласа болады екен. Бақиқат шындықтайса ол қаралаған жалылаған болады екен. Сон бұдың өздерінде көрінбейтін болып тұр ғой. Сержанға біреу пікір айтса сол пікір ғой енді айтып жатқан жігіттердің. Өшіргі адамдардың жалпы көзқарасын айтып жатыр. Сол сержан қаралаған болады екен оларға. Сонда бұлар жындылар ғой. Бұлар дұрыс пікірлесуді білмейді ғой бұлар. Жындылар десе болды бұлар. Мен баяғыда айтқан бұларда жарты бас дейтіндері жоқ. Жындылар деп айту керек деп сол ат жарасады бұларға. Біз өз қаншама адамдар түсіндіріп жатыр осы жерде міне. Көріп отырмыз ғой күнде қаншама адам қаншама жерде түсіндіріп жұмыстарын жүргізіп жатқан. Соны естіп отырып таңырайды ғой. Сонда енді бұл жарты бастан болса біраз нәрсені түсінеді ғой. Бұл негізі мына жарты бастар жазылып болды, негізі жарты бастар бітті. Енді ыңғы ем құнбайтын жындылар қалды. Мүлік болып кеткен. Ол негізі жарты бастар тазаланып болды, одарды біраз аз болса саңлау бар ғой. Аз болса одар кішкене есін жинап Сержанды бетіріп кетті. Сержанды қолдайды адам қалған жоқ. Осы сияқты қашқынды кім қолдайды енді. Ол мына қазақ қорғаған ғой өзі қазір бір басын паналататын жер тап бішалды біретін Америкаға барып. Борбай нәсейіп. Оның шыққандай адам тұр ол жайында адам оны ауыз қарып сөйлеудің де керек жоқ. Ол яғни айтқанда баған ләзәт тәтейтті ғой. Ол саяси өлік болды. Халықтың жүрегінде ол ешқандай қаһарман, ешқандай батыр емес ол.
sasqan bir dal bir mışık boq desi boldu sol sonun bağas sığjan bağas şın aytat musaq ana sonun gelmey jürgen mana bir top çındı bar endi o şındı da endelim endelmeyim bilmeyim aytalmayım endi şartı bolsa negiz tazarandı dedi endigi de jındılar qaldı jındar söz qoydu arqara desin berqara desin arqara aytın. Ya мысалы 3 жылдан асты ғой бәрімізді қытайшыл деді. Енді соны дәлелдей алмай жүр. Қалай дәлелдейлер, дәлелдеу керек екен білмей. Әрбір сөзден айтып ұстасам, мыналар қытайшыл екен деп осы менен дәлелдесем деп ойлайды. Бұл жындар есірей емес пе? Сержан Америкаға барды. Қытай қылқындап тұр. Қытай бітті, біз жүрген көтеміз деп. Бұл адам ғой енді. Ne aytamız endi? Birov ağamız, birovimiz, birov bawırımız şar. Ne aytıp olaydı? Bu jındı degeni başqa. Buğan degeni joq bular. Ana jalbır kösemning özü piksi awru bol serjan degen negiz piski awru adam ol ne söyleyip ne qan bilmeydin. Awzdan ağır kirip köp çıqadın. Sizin bir baytıldar bolad o çırmında quyruğ bulup. Ana yer qabır süygatna yer qabır süygen bilet. Bu serjan degen dal sonun özü bol. Serjan boyunda bir adamilik kasiyet. Адамға тән бұда ешқандай құндылық жоқ бұда. Бұл яғни мына қазақтың даласынан шыққан бір шіріген жұмыртқа. Оны ауызға алудың керек жоқ. Ауызға алудың өзі күнә. Сержан деп айтудың өзі бар ғой. Мына қазақ деген ұлттың алдында күнә. Білген адамға ағайындар. Оның атын сержан деп айту керек. Оның атын айтуға да болмайды. Арам жат пиғылдағы мына өз ұлтына өз жау болған сондай алаяқтар да ол біз оның атын атауға тиісті емеспіз қашан бір оның несі жолын сержан деп айтамыз болды иә сол бұл соны дәлелдеймін деп шапқылап жүрген аяғы америкаға барып бір қытайдың борбайының арасына кіріп сонымен өз дәлелденіп қалған жоқ па көт ашылық болды ғой қазақтардың алдында да ойғырдардың алдында көт ашылық болды Obran sürdü arak zavodan aşatın bir ökün. Öldüsün oru yürüdü. Akşadan gınar bakışı yok sonu. Kıtay'ın zavodan size bir ökün seyir canım. Bözü bir ötürü mü? Ayıp bir ötürü mü? Ola arasında bir tüstü. Evet, kezine keşişen borsların kızı söyledi gün. Basıp orta sonu zavodda arak zavodan cümüş kısa ökün. Nakkasında kalmağını var. Davır eki cındısı var da olsa. Üçler de olursa. Kuvvetleri jelde tamaklarını tavup suyup kendileri bir ökün olur. Orası yok. Сержан қирап кетті дейді сержан адасы бас қирады мен құдың күн сопақ өзім жатып батырым деп қытайға қарап айғайлап айғайлап енді барып бір қытайдың қолының астына кіріп қытай қожайындар бар деп айғайлайтын епті оймай сол сүйсек өзінің қытай қожайыны бар екен ғой жанына қысым келіп қазақстаннан пана таппай көз ашылып ұстала қойлаған кезде қашып бар сол қытайдың бір қытайдың ауының астына кіріп жаны қалды емес пе соны да батыр жеп жүрген мына жындылар да ем жоқ бұл жындылар соны тағы батыр деді ғой бір аузынан жусай сасыған сасық етек қытайдың борбайына барып тығылды ғой батырлардың көсемдеріне күн санап жүрген сондай мақта болса сол қытайға қарсы шыққан батыр болса қайсы батырды көруі мүмкін қас жауының барып борбайына тығылған осы тарихта сіздікжан осы ақымақтығымен қарады оның ешқандай батырлығы жоқ осы бір қытайға үрім деп бір қытайдың барып бұтына кіріп соның бұтында бір нәпсісін иіскеп жүрген сома батырдарсың батыр деп жүргендерің жарым шарты жарым шындыларды көр жоқ кішкентай ғана болса да ойлай алатұғын адам болса милары бар болса ойлар еді ғой мына елшіліктің алдында тұрған әйелдер иә аналар қанша жыл бойы осы серікжанның артынан салпақтап жүрді ғой туыстарымды шығарып алам деп солардың бірде бір туысын шығарған жоқ өзі америкаға қашып кетті бүкіл әлемдік әлгі құқық қорғаушымын дегенде сондай болды кеудесін керіп америкада жүр сондай әлем бойынша құқық қорғаушы болса бір айдан асты аналар неге жылап тұр неге соларды қорғап алмайды неге осынша жылдың ішінде
Сол аналардың балаларын күйеулерін әкеп бермеді. Осы сұрақты әркім өзіне қойса, білер еді бұның алаяқ екендігін түсінер еді. Жоқ, олар ондай сұрақты қоймайды да, әркім өзіне іштей қойсын. Ойланып көрсе мысалы, кімге не істеді бұл? Артынан ерген адамдар еңіреп көшеде жүр қазір. Өзі Америкада қаңғып жүр, ешкімге опа берген жоқ қой. Oğlan cındlar yapanca bir sinak birim Serjan degen Kazak'ın tarihinde ulu tulga tarihinde ek tuğmaydı bu. Bir gene tuvat. Depil cındlar aygıladık. Buradan tuğmak kulumuzu aygıladığında bir gene. Tay cındı var ekim o. Buna şirgin cümlükten tuğma altın yagılat diyeyim bu. Buna birinci cındıdan bugün Kazak kulum bir gündü gelmez. Ol cındlar gövüt kayıt bir şeyden sonunda tüsün bölüm neydi olsun. Cındlar. Осы күпейіп кетіп өтті, мен Америкаға барып келетім деп. Америка барсаң өнің шығып беғады, өнің өтінен шығып. Сол түсте кеште қол басау мақты сөйеп жүріп басып отыр сол. Арақ басып, арақ ташып жүрген жұмыс деп. Қытай қожайын апар бейті қылпайды ғой. Ода сіздік жандан Қытайдың қолында байлау лейді ғой. Көтетіп жұмыс істі де өзі біледі. Жатыс қойсы да өзі біледі. Енді оған жоспарын айтып, миссиясын орындатып алды. Енді сержан оның алдында дейін түк дейміз ол. Керек десең, көтіне бірді қуып жібереді бар, баратын жерің бар деп. Сонымен амал жақ қайтады байқұс. Сонымен Қытайдың артын жарап жүр ғой сол. Топлиін жарап. Сон топлиін сүріп беріп, костюмін қырлап беріп сол. Сонымен жүр ғой сол, жағынбыз. Ой, тәте, мен сізге айтып отырмын ғой. Енді мына жылдардың, осы отырған жылдардың ішінде жазылатыны жоқ, мен сізге айтайын. Енді жазылмайды ешқайсысы. Ол бұрында жарты бастар дейміз ғой, жазылатындар жарты бастар, ол жартысы сержанға жарысып бейтін жоғдар жазылып болды. Енді толық бүкіл рухани дүниесімен жаңа сержанға мүлік біткендер ол. Олар жазылмайды ау, жазылмайды ау. Сержанмен бірге кетеді сол. Қисаяннан қисайып сол кетті. Олар жындылар деу керек. Ол жаңағы барғанмен олар бәрібір емдегенмен жазылмайды. Бірақ ұлы тұлғасымен соған мүлік біткен ғой. Ол жарты бастар жоғын жарты бастар жазылып болды. Есі бардар. Ендігілерге жарты бастап айтудың өзі. Олар қартық болады. Олар да жындылар деу керек, жындылар. Солдыр солдыр, сол аты лайық. Түнгінің артынан ерген жындылар деу керек, жындылар. Бұлардың тәте жеке дербес ойлау территориясы жоқ адамдар бұлар. Бұдан ана сіздердің тобында үшіл түршіл бойы отырып, соның айтқан бәріне мақұл, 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 мақұл деп, мақұл болып соған үйреніп кеткен адамдар. Бір ауыз сөзін шығып, сержанға мынауың дұрыс емес, мынауың мындай мындай деп түсіндіріп айтатын одақ не жоқ. Батылдық жоқ, құлдық сана үйреніп кеткен. Өзіңіз көріп отырсыз ғой осы топтарын. Біреу шошаңдап шығып бірдеңе қайда, соған бір дәлел сұрап бірдеңе айтсаң, не боқтап қашады топтан, не болмаса топтан қашып кетеді сіз. Бір сөздің басын бастап алады, аяғына жауап бермейсіз, оны қашып қалады. Неге олар жаңағы сержанның тобында отырып құлық санаға уланғандар олар? Жеке дербес ойын жеткізіп айта алмайды мысалы. Енді ондай адамдар жынды демеген не дейміз енді? Жынды деп ойлаймыз енді, басқа не ойлаймыз? Біздер көбінесе орыстарменен пікір таласта отырамыз ғой. Орыстардың сайтында, форумдарда үлкен-үлкен. Сол кезде бір орыс шығып айтқан Сталин туралы болды әңгіме. Онда тұрған не бар, Сталинді мен жақсы көрем. Сталин менің атамды да атқан, сонда да мен оны сыйлаймын деген кезде біз жағамызды ұстадық қой. Мына Бляшқа табынғандар да сондай ғой. Атасын өлтіріп, о дүниедегі, бұ дүниедегі барлығын қарғап сілеп, боқтап жатса да бұлар табынып отыр. Құлдық сана әбден сіңіп қалған өздерімен, өздері сол күңгіре алмайтындықтары ғой. Өздерінің тіпті ойлайды қабілеттері жоқ, ойлайтындай. Ойлай алмайтын адамдар болады ғой сондай. Біреу әйтеу айқайлап, үйіріп, бақырып бұлар теппілеп отырса, сонан кейін барып қимылдап үйреніп қалғандар көбінде. Сондайлар табынғыш келеді адамға.